Қайырлы жұмалар, үрметлі сергелер, Юахырым телеканалымызда хабарлер, сізлермен бірабер мен Муслим Умеров болуна. Бүгін бойле бақайлар ақында икея етежекміз. Қарар чықырубындан әвел айтылған сон сөзлер. Бір девлет, бір экипаж адлы флешмоб. Таврия Мили университетінде бірлік радио диктант от керілді. Уйдырылған Хизбут Тахрир Ялта группасы ішінің фигурантларына Низбеттен қарар ноябрінің 12-сінде чықарылажақ. Буақта қырым хабарлерімізге хабер әткенлер бүгін Ростов-на-Дондаки Дженюби вилетінің арби мақкемесінде сонки созынен ұқықсыз апыс әтілген Муслим Алиев, Энвер Бекиров, Емир Усин Кукури, Фат Алимов ве Вадим Сирук чықыш яптылар. Қырымыларға қол тұтмақ үшін ішғал әтілген қырымдан оларының ватандашылары да келді. Ишим из вебутюн кормишлеры бунджани ти жены чхармага истеем. Бу апцес патлакты ве эркес бу системада махкюметкен алты мусульман корды. Оларын уки билгиси азады. Олар ичун бу кыйын догуруф кибеді. Базы вақыттан сонра оларға санки кесирова япылған кибеді. Мен манзараны дазияды күчлендірем. Иншалла, бу карарлар халқымызны қорқытмас, ве кимсеге тесир етмес. Нелернен оғрашқан ісе, айнысынен оғрашмаға девам етермес. Более, наверное, радостно, и так сказать, знаете... Белке бу севинч да халарыдыр. Авасы ағыр олған бұрма кеме зылында олғанына бақмадан, оларға бақанда олар күлімсерейлер. Олар Аллахтан келген әршеге азыр олғанын анлаймыз. Один из обвиняемых по так называемому делу Хизбут Тахрир. Уйдырылған Хизбут Тахрир ішінің яуталы группасы бойынша хабатланған шақсыларының іч бірі өзіні хабатыл деп танымады. Сынкин ұтықта олар қырым татар халқына қаршы теджавуз япылғанынен бағлы фикірлер ішітілі еді. Бұл теджавуз 200 елден зияде тывам еті. Хатырлатмақ керек Киарсен Джипаров, Рифат Алимов, Эмир Усин Куку, Муслим Алиев, Энвер Бекиров, Вадим Сирук, Ялтада 2016 февраль или апрель арасында ишгалчилер тарафындан тутулгандылар. Олар Русиеве ишгал ителген Хырымда ясак ителген Хизбут Тахрир тешкилаты иштирак этүүдө кабатлана. Шеклев тарафы хырымларыны 13 эле 20 бучук елга жапыске капатмага истей. Ижгал ителген Кырымга Украинага каршы арби тежавузу себебинде азатлыктан марум эткенлер боюнча имае карарыны кабул этмек керек. Бу акта Кырымухтар Чумхуриетинде президент темсилчиси Антон Кариневич Киевде кечирилген матбуат конференция вактында билдирди. Бу канун проекты саясий себептерден азатлыктан марум калганларынын статусун бекитмек керектир. Це питання особливо важливе, звичайно, для автономної республіки Крим і міста Севастополь. Бу меселенің Крым татар мухтар джумхуриеті ве ақияр ічін хусуси емиеті бар. Білесініз, бүгін 90-дан зияде сияси мәбісіміз бар. Оларының чоқысы Крым сәкінлері ве ексериеті Крым татардыр. Мы дешли висновку разом с представниками офису президента. Бойс президент офисынан темсилчилерінен, Хрымда президент темсилчилігі, мутехасысларнын ве халқара тешкілетчилерінен бірабер, бүгін тақдимлі тіліде ханун лехасына чехмак керек олыжағымызны анладық. Мен білемке президент офисы бу ханун лехасыны әжеле бір леха оларақ бұқылғанынын тәклиф етеджек. Канун лейхасы метинің музыкерелер вақтында Крым адвокатлары сөзге чықты. Эдем Семидляевның сөзлеріне көре сияси мүмісілерінің әр бір айле ярдым алып оламай. Базылар ярдым, адлия қызметі, еланмалар ве махкеме отырушыларына бармақ үшін паралар ала біле. Амма базы вақытта олмай. Бұ дайми меселе, о чезілмей. Бу девлет меселесі ве девлет оны чезмек керек. Поддержка этих людей в тюрьмах очень важна. Абисханелерде тутулган адамларға ве оларның коранталарына ярдым ве укуки жеттен ярдым пек мойым. Болеликнен олар аписте бұлынғанда күрешмеге биледжек ве оз айлерні қасывет әтмемесі мойым. Боле юнелишлер чок. Бүгінки музакере бу қырымда Русиеде алып баралған күрешке берілген бір ишанч ве махкемелерде семерели имае юнелишдеки бойык бұрадым.
Бір дәвлет, бір экипаж адлы флешмобны оқуқсыз аппыс әтілген қырымларының, яне Владимир Дудк, Алексей Бесарабов ве Дмитрий Штыбликовның дост вейждішлері илян етті. Флешмоб тешкелячылары шымды экранларымызда көстерілген кепкаларыны сатып алмаға теклиф етелер. Кепкаларда уйдырылған Украин диверсантлары ішінің фигуранты Владимир Дудка чалышқан истихбарат Ахмежит Гемесінің ресмі бар. Мы пропонуем каждому. Біз әрбір ватандаш ве первасыз олмаған инсанларының әрбіріне бұ ішке қошылмаға теклиф етеміз. Біз бұ кепкаларының истисалжысының келіштіғ. Анда у 511 СРЗК Симферополь борт нумарасының еріне бір мемлекет, бір экипаж дия язылажақ. Бөлі кепка шахси симарышының епылажақ. Алынажақ параларының 30% бұ адамларының азат етілік күреші үшін берілежек. Владимир Дудка ве Алексей Бесарабовны Ижгальджи Ахьяр Махкемесы 14 елға, Дмитрий Штыбликовны 5 елға азатлықтан марум етті. Олар Ярамадада терактларының азырлануында қаба атланды. Ижгальджилер қырымыларыны 2016 сенесі ноябрьде тұтып алған еді. Владимир Дудка, Алексей Бесарабов ве Дмитрий Штыбликов фестиваға чыққан украин аскерлері ола. Укринформ хабер агентлігінің мұхбері Роман Сущенко апысханедекі урба, аяқап, мектуб, вересімлеріні Украина екінші дүния дженкі тарихы Милли музейіне берді. Рус апысханесінден кедірген шахси ешияларыны келеджек сене музейді көрмеге мүмкін олыр, сабық сияси мабусының сөзлеріне көре, янына 20 кило олмаға мүмкін олды. Фуфайканың біркасыны көресіңіз. Бұ андан алып олған екені фотосүреті. Мен ерлі іш ұрбасында едім, мында мен бұлыңған лагерінің номерасы ве азат етілген күнім езілған. Яне 2028 сенесі сентябрдің 29-нда алмақ керекеді. Бұ фуфайкадан ғайры, мында бір қач іші ақалды. Бұ свитер ве көлмекні де музейге берем. Қадырлатмалы Киев Рекистанда Укринформ хусуси корреспонденті Роман Сущенконы Русия хусуси қызметлері Москваға 2016 сентябрінің 30-ында Парижден шахси сияхатқа келгенде тұтып алған ділер. О, жасуслықта қаба атланды. О, Украина Мудафан әзірлігінің истихбарат едіресінен ішбірлік япқанында қаба атланды. Москва мақкемесі Сущенконы шиддетлі режим колониясында 12 елға қадар мақкум етті. У Кирова велетінде тұтылған еді. Бусене сентябрінің 7-сінде Сущенко СРД тұтылған арби денізжелеріле башқа Кремль мабуслерінен Украинаға кері қайтты. Халқара Бірлешік Милетлер Тешкеляты Маккемесі Украина или Давада Русияның апелляциясыны редетті. Бухарар, Гагада, Илян Этілді терроризмге пара берілуі или ұрх дискриминация или күреш конвенциясы себебінден Русияге қаршы Украинының давасында Маккеме бойлы қарарға келді. Украина 2017 сенесі январь айында эснасының тішібішісі олды, екі конвенциясының систематик бұзылуы үшін зарарларының тазмин етмеге талап еті, бұл июнь айында Маккеме бұл ішіні бақмаға аққы бар ма деген меселе бойынша ағзави музыкерелер кечті. Русияның тешебюсіне бинаен Маккеме Украина давана ачқанда бұтын процедураларға реет етті ма деген меселе бақылды. Артық давасының эсас қысымы бақылажақ. Елерді іштің асыл қысымы бақылажақ. Маккеме Русия меморандумына азырламақ ве протокол әмірені алмақ үчін не қадар чоқ вақыт керек деп талил кечірмек керек. Сонра Русия өз меморандумны бермек керек. Анда Украина берілген конвенцияның сеқы здание бұзылу бойынша өз тақтай назырыны айдынлатмақ керек. Он бұндан сұн бақылажақ. Киевде Қырым Мұхтар Жумхуретінің прокуратурасы Ижгальджи Ялты шерінің арби комиссарына шеклев білдірді. Бұ ақта Юахырым хабарларымызге Қырым Мұхтар Жумхуреті прокуратурасының матбуат кетебі Екатерина Диденко еке етіп берді. О, Қырым сәкенлеріні Ижгальджи үкіметінде аскерлік қызметіне чағыруында шеклене. Юахырым хабарларының шахси мен балары айтқанына көре, бұ адам Павел Аксенов адынаташы Қырымның Ижгалінден әвел о Ялта шері арби комиссарының муавины оларақ чалышып, Ижгалінден соң 2015 сенесінден башлап, Ижгальджи Ялта аскер комитетінің елбашысы оларақ шалышмаға девам еткен. Бұ шахыз жән қанунлары ве әдетлеріні бозғанында қабатлана. Бұ үсе Қырым сәкенлерінің Русия ордысында қызмет өтмеге мәжбұр өткені демектір. Бұ жинайет үчін Украина жинай кодексінің 438 мәдесінің бірінші қысымына бинаен 12 елық апы жиза сытын дене бөле.
Украина радиосы мили бірлік радио диктант кечерді. О, экибин сенесінден башлап, эрсене кечерле диктант украин язысы вет тіліне бағышлана. Диктант Киевдіки Таврия мили университетінде язылды. Насыл кечкенінің мұхбіріміз Сергей Швец көрді. Абзац. Записуємо. Люди. Бо диктант информация дархатылу басталары, олар заманы насыл денешкеніні, ве олар насыл украинаның бірлештергені ақындайды. Мен бұны рационал шекерден анлатып оламым, украин тіліні севем, бұл хадар шуның үшін келдім. Формацию для своих нашчадків. Ну, а тем часом... Бұл засет диктантынан метеніне қайтып қаталар өзерінде ешке чередекміз. Нелер зияды қойым яды енгеледі. Бұл сене язғанлар негеде қат айырмақ керек әділер. Ән қиыны әр вақыт кебе ешеретлер олажақ. Бұндан ғайры бір ерде еке ешерет олажақ. Белке ешеракчілерінің чоқысы мында қатай апар. Он эки дәне хата бар, хорхунчлы бір шей. Пунктуация веяны имляда чок хата яптым. Мен да яхшы нетиджаны беклейдым. Козым хайты, ахлайым масхаралық. Бүгін Украинада 19-й керем милли бірлік диктанты өткерілді. Таврия милли университетінде 12-й сефер яздылар. Былтыр бүтін мемлекет бойынша 32 000-ден зияде инсан диктанта қошылды. Олардан 300-ден зиядесі хатасыз язмаға бежірділер. Арасында Таврия милли университетінің оджасы Светлана Кузьмина да барыды. Бұл 18-й елады. 17-й сенесі бұны ябып оламадық. 18-де есе бұ диктант ілк сефер кечерілді. Пек чок студентлер іштірак кетті. Оджылар азыды, біз оны отырып яздық, кефеміз еріндейді, яхшы яздық. Бұ сене насылы хабирым йоқ, бұ сене дафина, беш хайта сайдым. Оны нады бірлікті олмақының мүмлігіні костере, хосусан боле хайын вақытларда. Бірлік бұ бізім бірінші ішіміз олмақ керек, бұтын фалетімізді. Бүгінгі күнге бұ ән мұйым қаберлері ді ратлы күнлеріңіз. Гүзел кешісін, сағылықтен қалыңыз.